كل شيء حسين بما من مبين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فصب بحمد ربك واستغفر صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى آمين. Ал, бастайк. Нұреке, айтып кетсеңіз, мынау қандай әрекет, мына жерде қандай жұмыстар жасалып жатыр? Ал, ассаламу алейкум, жамағат, қауым, қазақ елі. Мынау бүгін біз атабасын жер атып, жер қорығы бар, жерде құмы бар, сол жақта өлдері бар. Көп деген зираты жатқан. Сол әрі зираттың басында біз енді қазір тазалық болсын деп мына дәретхана орнатып жатырық. Дәретхана керек, әжетхана әрқашан. Бұл жерге кісілер дәретсізге келмейді, дәретсіз жүреді. Енді қысылып келген кісілер болса, сол дәретхана пайдаланады. Сол халық мүддесі енді бұл. Енді мынау зират еткеннің тәртібі кешегі біз ютубтардан да айтып жатыр, ағамыз басқа да кісілер де айтып жатыр. Бұл жерге жалаңаш келуге болмайды. Зиратқа зираттың басына арнайы келгеннен кейін аруақты құрметтеп, бойларын таза ұстап, дәрет алып, болып жатса, ғұсыл алып, содан кейін жаңға бастарын жауып, әйел заты да еркек те бастарын жауып, аяқтарының мәсісін киіп, толық жаңа намаз дәретпен келу керек. Сол үлкен құрмет бар аруақтарға. Енді бұл жерге құран оқылғаннан кейін бұл жерден адамның бойынан қанша қара қуат бөлінеді, сол қара қуат біреуінің бойынан шықса екінші бойына кіріп кетеді. Сондықтан біз айтып жатқан себебіміз осы, адамдар келген сайын өздерінің бойын жауып таза ниетпен келу керек. Міне қазірден алла бұйыртса дәрет құтат саламыз. Мынау дайындап алып келіп жатырсыздар ма? Ағайындар, жігіттер келіп мынау дәретхананың мынау барлық жасансын құрып, осы қаражат жұмсалды, осының бәрін қазір өздері көреді, құрамыз дайын. Қазір мына жерді қазамыз, алла бұйыртса орнатамыз осыны. Түсінікті. Мына жігіттердің өздерінің ат салысып адал еңбектерін көрсетіп жатыр. Осындай болса халық үшін ал енді сөйлей беріңіздер. А мынау іске сәт аға, қарбоз аға, бір күректі қалай салу керек екенін білу керек. Көрдің бе? Енді видеода қарап айтады ғой мынау. Тіке саласыңдар да сосын. Міне қарбоз аға жастарға күректі қалай салуын көрсетіп жатыр. Үйретіп жатыр ғой күректі қалай салу керек. Көрдің бе? Қиғаштап саласың. Рас, бастым ғой екінші рет. Жігіттер, іске сәт, істеріңіз оңды болсын. Аяқтың күші. Көрдің бе? Рас. Рас, үйретіп. Сауаптан жазсын, жігіттер. Көрдіңіз бе? Терең керек. Әдіс қалай, әдіс. Қайсы көріп алайық, қазір боксқа кеткен. Мен. Ал, бастайық. Ал, ассаламу алейкум. Қалай, амансыздар, қазақ елі. Бүгін біз мынау Орменов би атамыздың басына зират етіп келіп, мынау дәретхананы отырғызып бүгін салдық, қазып. Бұл жерде әр зират басында осындай дәретхана болу керек, тазалық болу керек. Мұсылман баласы болсын, бірінші тазалықты игеруіміз керек. Тазалық иманның жартысы дейді. Енді мына жерде біз дәретхана салдық, осы дәретхананы өзін таза ұстау керек. Мына келген кісілер зиратқа мынау жаңғы қалған бір заттың қалдықтар болса, соларды үйлеріне алып кетіп өздерінің арнайы салатын жәшіктерін салсын жаңағы. Бұл зират қандай, кім, қай аталардың зираттары? Бұл жерде Орман би атамыздың зираты, Иса Қажылы, ар жағында Бердібек хан бабамыздың зираты, одан арғы Қырықбай атамыздың зираты. Қырықбай атамыздың басына дәретхана орнаттық. Енді келесі құдай қаласа тағы да басқа аталардың басы осы зираттың басына зират келушілерге арнап дәретхана соғамыз. Бүгін осыны істеп қанша жігіттер өздері атсалысып отыр ата жолының жаңғы келе жатқан өзіміздің дәстүрімізді дәріптеп осы жолды көтеріп бүгінде біраз жұмыс істедік. Енді құдай қаласа осы іс шараларды әрі қарай жалғастыра береміз. Қабыл болсын. Ішін ашып жауып көрсетіп жіберсеңіздер. Ішін міне
жанатып өледі. Бәрі сұйылып. Ішіне де үші бар, үшіден бәрін бақалағы бар. Осыны дұрыстап, енді халық дұрыс пайдаланса, бұл үлкен өйдегі болақ басқа жаққа. Тамаша. Көп рахмет жігіттер. Ал аманшылық болсын. Е, амандық болсын. Ендігі басқа да осындай жақсы іс-шараларға бірігіп атқаруға атсалысыңыздар. Амин. Қабыл болсын. Аман сау болсын.